Бүгін Астана Экспо 2017 көрмесінде Испания корольдігінің ұлттық күні өтті. Шараға ел депутаттары қатысып, шетелдіктері құттықтады. Испаниялықтар баламалы қуат көздерін дамытудағы жетістіктермен бөлісіп ұлттық өнерін деп паш етті. Испания корольдігі жасыл энергетиканы зерттеу тұрғысынан әлемде көш бастап тұрған елдердің бірі. Қазіргі таңда мемлекеттегі электр қуатының 40% осы салаға тиесілі. Еуропа елінде күн, жел, су қуатын өндіретін бірқатар станса шоғырланған. Астана Экспо көрмесінде де испаниялықтар халық назарына өзінің соңғы жетістіктерін ұсынды. Павильон 3 бөлікке бөлінген. Біреу баламалы энергия көздеріне арналса, екінші бөлігінде осы салаға тиесілі жобалармен танысуға болады. Ал соңғысында испан компания технологиялық мүмкіндіктері жайлы бейнероликтер көрсетіледі. Біздің ойымызша Испания павильоны Астана Экспо көрмесіндегі үздіктер қатарында. Өйткені біз сәтті жүзеге асып жатқан жобаларды ұсынып отырмыз. Осы алаң арқылы өз мемлекетіміздің жетістіктерін дүние жүзіне жеткізе аламыз. Бір айда павильонды 130 мың адам тамашалады. Оны безендіру үшін 2 миллион евро бөлінген. Испания белгі өкілдерінің айтуынша, Астана Экспо көрмесі баламалы энергетика саласындағы барлық жаңашылдықтарын паш етуге үлкен мүмкіндік берді. Халықаралық көрмеге қатысып жатқанымызға қуаныштымыз. Осы шара арқасында біз тек өзіміздің технологияларымызды көрсетіп қана қоймай, Қазақстанмен саяси, экономикалық және мәдени байланыстарымызды да нығайтамыз. Жаһандық энергетикалық мәселелерді шешу үшін барлық елдер бірігуі тиіс. Оның үстіне Қазақстан мен Испанияның ынтымақтастық орнатқанына 25 жыл болды. Осы аралықта көптеген нәтижелерге қол жеткіздік. Алдағы уақытта да бірлігіміз жарасады деген ойдамыз. Испанияның ұлттық күнін мерекелеу барысында парламент мәжілісі төрағасының орынбасары Гүлмира Исимбаева сөз сөйлеп, екі ел қарым-қатынасының даму қарқыны жайында баяндады. Кейін сахна төріне әйгілі компания «Фламенко» тобының әртістері шығып, халық музыкасын ойнап би биледі. Олар шілденің 21-іне дейін көрме аумағында бірқатар қойылым ұйымдастырады. Сондай-ақ бүгін бүкіл әлемге танымал «Дон Кихот» ламанчтық туындысының үзінділері де оқылды. Шараға көрме қонақтары да қатысуға мүмкіндік алды. Енді Испания көрмесін ұйымдастырушылар бір апта бойы далада театрландырылған қойылым қойып, ұлттық кино туындыларына арналған фестиваль өткізуді де жоспарлап отыр. Дариға Ташенова, Ержан Қанапиялы, Арман Ақшабаев, хабар 24, Астанадан.